Түркістан облысы мен Шымкент қаласының кәсіподақ ұйымы әлі күнге дейін бірлесіп жұмыс жасап келеді. Сандарды сөйлетсек, өңірде 2070 кәсіподақ ұйымы бар. Олардың нәтижелері де жаман емес. Алтайдың ішінде үш мекеменің 740 қызметкеріне 107 миллион теңге жалақыларын өндіріп беруге көмектескен кәсіподақшылар 6 кәсіпорындағы 79 жұмыскердің 14,6 миллион теңге көлеміндегі жалақыларын өндіріп беруді көздеп отыр екен. Сонымен қатар Шымкенттегі банкротқа ұшыраған үш кәсіпорынның 73 жұмыскеріне 12 миллион теңге берешегі бар. Осы орайда тынбай жұмыс жасап жатырмыз деген басшылық құрам, біздің араласуымызбен Шымкенттегі жалақы мөлшері 22%-ға артты деп мақтанып та қалды. Қандай мекемелерде жалақы қарыздары аз, жалақы қарыздары көтерілмеген? Ол бірінші мәселе. Сонымен қандай мекемелерде жалақы қарыздары қордаланған? Осы төңіректе осы үш жақты комиссия бір шама жұмыс жасады. Жалақы қарыздар бойынша біз жалпы мынау бүгін таңда Түркістан облысы бойынша осы Алтайдың қорытындысы болатын болса, біз қазір жалақы қарыздары жоқ деп есептеуге болады. Себебі осы Алтайда әжептеуір жұмыс жасалды. Ал Шымкент қаласын алатын болсақ, жалпы Шымкент қаласында жыл басында 122 миллион теңге жалақы қарыздар қордаланған болатын. Тағы да қайталап айтайын, үш шақты комиссияның жұмысының нәтижесінде бүгін таңда осы қарыз 14,6 миллионға түсіп отыр. Жыл басынан бері жұмыс орындарында қауіпсіздік ережелерінің сақталмауынан 15 жазатайым жағдай тіркелсе, оның екеуінде адам өлімі болып, 9 адам ауыр жарақат алған. Көбінде бақытсыз оқиғалар құрылыс басында болған. Қайтыс болғандардың бірі қыш қалап жатып құлап кетсе, енді бірі экскаватордың астында басылып қалған. Жазатайым оқиғалардың саны Шымкентте де мәз емес. Биылдың өзінде 24 сәтсіз жағдай орын алып, оның үшеуінде адам өлімі тіркелген. Миллионды қаладағы мұндай жағдайлар көбінде биіктен құлау мен жол көлік оқиғаларының салдарынан болады екен. Өткен жылмен салыстырғанда аймақтағы жазатайым оқиғалардың саны биыл аз. Жыл басынан бері бақытсыз жағдайлар 20-ға қысқарды, дейді ұйым төрағасы. Ең бірінші себебін анықтайтын болсақ, өкінішке орай осы жазатайым оқиғалар орын алған мекемелерде біріншіден кәсіподақ ұйымдар құрылмаған. Яғни ол жерде жұмыскердің еңбек құқын қорғайтын ұйым жоқтың қасы. Ал енді жұмыс берушінің тарапынан тиісті техникалық қауіпсіздік шаралары іске асырылмаған. Міне сондықтан да біз осы мәселеге назар аударып, тікелей түсіндіру жұмыстары, бірнеше семинарлар өтті, бірнеше тренингтер өтті. Қазір шүкіршілік деп айтуға болады, жалпы мынау жазатайым оқиғалар бойынша оңтүстік өңірі өте төменгі жағдайды екендігін айтуымызға болады. Еңбек қауіпсіздігін сақтау бойынша жыл басынан бері 586 тексеру өткізген кәсіподақ ұйымы 477 еңбек заңын бұзғандарды анықтаған. Нәтижесінде 5 жұмыс орнының жұмысы тоқтатылған. Олардың бәрі де өндіріс цехтары екен. Осы орайда 55 еңбек дауын шешіп берген кәсіподақшылар татуласу тәртібімен 392 адамға көмек көрсеткен. Ұжымдық шарт 1033 мекемеге жасалыпты. Шымкент қаласында осы 6 айдың ішінде біз едәуір жетістікке қол жеттік, бірақ тағы да жұмыс жасауға тура келеді. Ал Түркістан облысында жалпы ұжымдық шарттың бекітілу процентіне келетін болса, ол 70%-ді құрайды бүгін таңда. Сондықтан да ұжымдық шартты құру мәселесі, бекіту мәселесі, ол тіпті мынау қазіргі жалақыны көтеру мәселесі де ұжымдық шарттың негізінде болуы тиіс. Ал енді біздің көп, әсіресе мына жеке кәсіпорындарда осы ұжымдық шартты бекітуге өкінішке орай жұмыс берушілердің тарапынан сел соқтық деген сондай көзқарастар қаралып отыр. Көбінде кәсіподақ ұйымына жүгіне бермейтін жұмысшылардың жыл өткен сайын сауаттары да ашылып келеді. Биылдың өзінде медиация әдісімен 242 азаматты бітімгершілікке шақырылған. Аталмыш ұйым өкілдері 16 еңбек дауына нүкте қойған. Сондай ақ арыстық ағайынға қол ұшын созуды ұмыт қалдырмаған кәсіподақшылар қолдан келген көмекті көрсетіп жатырмыз, дейді. Айта кететін тағы бір жайт, жақында шетелден елімізге жұмыс іздеп келген мигранттардың еңбек құқықтарын қорғайтын бұрыш ашу жоспарда айтылды. Гүлнар Асқарқызы, Антон Семенов, Нұрлан Бексаидов, Нарньюс.